Сәлеметсіздер ме құрметті 9-шы сынып оқушылары. Бүгінгі Қазақстан тарихы пәнінен өтетін сабағымыздың тақырыбы Қазақстанның 20-шы ғасырдың басындағы әлеуметтік экономикалық жағдайы. Оқушылар, ең алдымен сабақтың мақсатымен танысып алайық. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты қазақ зиялыларының Ресей империясының мемлекеттік думасындағы қызметіне баға беру. Және 20-шы ғасыр басындағы Қазақстандағы қоғамдық саяси процестерге баға беру. Қымбатты оқушылар, 9-шы сынып Қазақстан тарихы курсы оқулығының мақсаты 20-шы ғасырдағы оқиғалар мен үдерістерді шынайы суреттеп, шынайы білім қалыптастыру. Отан тарихының бұл кезеңі қазіргі заман тарихы деп аталады. Біз тарихи деректер мен материалдарға сүйене отырып, тарихи кезеңнің бір тұтас келбетін қаз қалпында беруді жөн көрдік. Бұл кезеңде Қазақстан 1917 жылға дейін Ресей патшалығы, кейін кеңестік социалистік республикалар құрамында болғандықтан көп деген тақырыптар Ресейдің тарихымен тығыз байланыста қарастырылады. Білім алушы, бүгінгі сабақта сіздермен бірге 20-шы ғасыр басындағы саяси қозғалыстар мен партиялардың қалыптасуы, жаңа идеялардың таралуы, саяси оқиғалардың өлкедегі өзгерістерге ықпалымен танысатын боламыз. 19-шы ғасырдың соңында патшалық Ресей қазақтың кең даласын мемлекет меншігі деп жариялады. Құнарлы жерлерді пайдаланбайтын бос жер деген желеумен тартып алып, қоныс аударушыларға бөліп беру саясатын жүргізді. Әлеуметтік саяси жағынан алғанда, бұл кезең патшалық Ресей империясының Қазақ даласындағы отарлау саясатының күшеюімен ерекшеленді. Қазақтарды қазақ жеріне орналастыру Қазақстанға қоныс аударудың алғашқы кезеңін бастап берді. Бұл кезең тарихта әскери қазақтық отарлау деп аталды. 1906 жылы Ресейдің министрлер кеңесінің төрағасы болып тағайындалған Петр Столыпиннің бастамасы бойынша аграрлық реформаны жүзеге асыру басталды. Ол Столыпиндік аграрлық реформа деп аталды. Аграрлық реформаның негізгі мақсаты селоларда орта дәулетті кулактар тобын қалыптастыру арқылы Ресейдегі аграрлық мәселені шешу болатын. Столыпиндік аграрлық реформа нәтижесінде Ресейден келген шаруаларды қоныстандыру үшін қазақтардың жерлерін тартып алу жаппай орын алды. Бірінші дүниежүзілік соғысқа дейін қоныс аудару қорына Қазақстанның көшпелі халқынан 1917 жылға қарай 45 миллион десятина жер тартып алынды. Бұл өңірдегі егістікке жарамды жердің 20% құраған болатын. Ал 1853 және 1905 жылдар арасында 4 миллион десятина жер тартып алынса, 1906-1907 жылдары 17 миллион десятина жер тартып алынып, қоныс аударған шаруаларға берілді. 1871-1917 жылдар аралығында өлкеге 1,6 миллион адам көшіп келді. 20-шы ғасырдың басындағы ұлт азаттық қозғалыс жетекшілерінің бірі Ахмет Байтұрсынов осы кезең жайлы қазақ ұлтының өмір сүруінің өзі проблемаға айналды деп ашына айтты. Осылайша 20-шы ғасырдың алғашқы жылдарында қазақтарды ғасырлар бойы қоныстанған жерінен жайылымдарынан ығыстыру саясаты жаңа қарқынмен жүргізіле бастады. Жерді тартып алып, қысым көрсету және дәстүрлі көшу жолдарынан айыру көшпелі халық пен қоныс аударушылар арасындағы жанжалдар туғызды. Қазақ халқының жерсіз қалуы, кедейленуі және соның салдарынан әлеуметтік шиеленістің өсуі реформаның жағымсыз қыры болды. Оқушылар, енді негізгі бөлім тәжірибе кезеңіне өтейік. Оқушылар, бүгінгі өткен жаңа тақырып негізінде құралған тапсырмаларды орындайық. Бірінші тапсырма. Тарихи сынақ қатпен танысып, түсіп қалған сандар мен сөздерді орнына қой. Ал енді оқушылар, бірінші тапсырма бойынша дұрыс жауаптарға назар аударайық. Келесі тапсырма «Я жоқ» негізінде құралған тест жұмысы. Көрсетілген сұрақтарға «Я немесе жоқ» жауабын енгізіңіз. Олай болса, дұрыс жауаптарға назар аударайық. Бүгінгі өткен жаңа тақырып түсінікті болды деп ойлаймын. Олай болса, үйге берілетін жұмысқа назар аударайық. 20-шы ғасырдың басындағы
Қазақстанның әлеуметтік экономикалық дамуы тақырыбы бойынша ғаламтордан қосымша мәліметтер жинау. Қымбатты оқушылар, бүгінгі Қазақстан тарихы пәнінен өткен сабағымыз осымен тәмәм. Хош, сау болыңыздар!